Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығының жеңімпаздары анықталды. Аталмыш байқау биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Журналистер бәйгесіне 100-ден аса әлеуметтік бағдарлама қатысқан. Солардың ішінен Жетісу телеарнасының журналисті Сәния Байтарова үздік шықты. Әріптесіміз 100-ден жүйрік атанып, бас жүлден иеленді. Ол жігерге меруерттің мұңы деп аталатын арнайы шығарылымын жіберген еді. Бейсен Құранбектің есімі журналистикада ізінен ерген барша ауылғыздарға абыройлы есім. Кәсіби шебердің көзі тірісінде одан сабақ алып, жанында жүріп мамандық пен өмір тәрбиесін қатар меңгерген жастар жетерлік. Ол өмірден өткеннен кейін де Бейсен ағадай болсам дейтіндердің саны еселеп көбейді. Оның бір айғағы жігер сыйлығы. Бейсен Құранбек ортамыздан кеткеніне де міне 2 жылға уақыт болып қалыпты. Бұл кісі енді мынау журналистика саласында орны толмас қайғы десек болады. Сондықтан біз осы өзіміз арнайы байқау ұйымдастырған болатынбыз. Біріншіден мәңгілік ұмытпай осы журналистика саласындағы барлық жас жігерлі жастарға осы Бейсен Құранбектің өмірі әр қашанда жігер берсін. Сондықтан бүгінгі байқаудың мақсаты да сол болатын, сондай жастарды анықтау. Марапаттар Бейсен Абайұлының журналистік қызметтегі принциптерін барынша толық көрсеткен жобалардың авторларына табыс етілді. Биыл жігер сыйлығы әлеуметтік тақырыптағы үздік бағдарлама номинациясы бойынша анықталды. Ең бірінші байқалған нәрсе жүрегі жастардың көп қатысуы, әрине құптарлық. Екіншіден біз жаңағы жерде бірден жаңағы таңдау қиын болатындықтан ең біріншіден сол әлеуметтік жобаларға баса назар аудардық. Екінші принцип мынау Бейсеннің өзінің бағдарлама жүргізудегі принципшілігі, журналистік этиканы сақтауы, сұхбаттасымен қандай мейірімді әңгімелер жүргізгені, немесе қайырымдылыққа Бейсеннің жеке өзінің жаңа әр бағдарламасының соңы қайырымдылыққа ұласып жататын, сол бағдарламаға қатысқан адамдардың өзіне қаншама көмектер көрсетілді. Соған сәл де болса ұқсайтын жобаларды таңдауға тырыстық. Бейсен аға үнемі жастарды қолдап жүретін. Қалай болғанда да жастарға үлгі болуға, соларға жаңағы ақыл кеңесін беріп, қолынан келсе көмегін беріп сөйтіп жүретін. Осы Бейсен ағаның осы бір табиғатын дейміз ба, болмысын, мінезін дейміз ба, мен ойладым, өзінің жүлдесінде де сол рөл атқарсыншы деп. Жетісулық Сәния Байтарова аталмыш байқауға меруерттің мұңы деп аталатын арнайы хабарын жіберген. Әлеуметтік тақырыптағы үздік телебағдарлама номинациясының бірінші орын иегері Жетісу телеарнасының редакторы Сәния Байтарова және арнайы репортаж хабары. Байқауға жолдаған хабардың бұл шығарылымы меруерттің мұңы деп аталады. 2016 жылы жолдасы із-түзсіз жоғалған көпбалалы меруерт Сепосынованың өмір жайлы хабар. Жігер байқауынан алған статуэтка мен үшін өмірдегі ең бір бағалы сыйлық болады. Және мамандығымның алдындағы, және ағаның алдындағы, халқымның алдындағы жауапкершілігім еселене түсті деп ойлаймын. Баршаңызға рахмет, ұйымдастырушыларға рахмет. Және Талдықорғандағы біздің Бейсен ағамыз құрып кеткен мықты бірлігі күшті ұжымыма алғыс айтқым келеді. Бұл барлығымыздың ортақ жеңісіміз. Екінші орында Ақтөбе телеарнасының редакторы Ерлан Мұқанов жеңіп алды. Үздік телебағдарлама номинациясының екінші орын иегері Ақтөбе телеарнасының редакторы Ерлан Мұқанов және жігер бағдарламасы. Бағдарламаның басты мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандардың шексіз мүмкіндігін өмірге деген құштарлығын көрерменге көрсету. Құттықтаймыз шын жүректен. Үшінші орын Қазспорт телеарнасының бас редакторы Индира Бектеноваға бұйырды. Оның әлемді мойындатқан Шардара бағдарламасы үздік үштікке ілінді. Бұл әрине бізді жігерлендіреді, шабыттандырады. Бұл байқауға қатысудың өзі мен үшін үлкен мәртебе. Өйткені Бейсен ағамыздың тек журналистік еңбегі өмірі ғана емес,
жалпы оның өмірлік ұстанымы, өмірге деген көз қарасы біздей жастарға үлгі. Байқау жеңімпаздарына диплом, жігер естелік мүсіні табыс етілді, қаржылай сыйақы берілді. Ең бастысы, олар қазақ журналистикасындағы дара тұлғаның батасын алды, жауапкершілік артты. Мамандық алдында Бейсен Құранбекке адал болуға серт берісті. Жаңа таңмен бірге, жаңа үміттер, жас армандар қанатқа қалды. Сол үміт сенімге, арман мақсат қайналғанша, сенім ақталып, мақсат орындалғанша қарекет ету керектігін ұмытпайықшы. Ал қарекет түбі берекет. Әзиза Ғазезқызы, Аманжол Мұқтыбай, Нұрсұлтан.